Сәлеметсіздер ме балалар, бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыпта біз литосфера тақырыбын ары қарай жалғастырып және де толықтай аяқтайтын боламыз. Бұл тақырып өте ұзақ тақырыптардың бірі және де бұта өте көп келеді. Сол үшін давайте барлығымыз зер салып тыңдайық. Ең бірінші бұл тақырыпта біз тау жыныстарынан бастаймыз. Тау жыныстары дегеніміз не? Тау жыныстары нелерден тұрады? Одан кейін тау жасалу құбылысы қалай жүреді? Қандай таулар бар? Қандай жазықтар бар? Осының барлығын бүгінгі тақырыпта толықтай атап өтетін боламыз. Тау жыныстары дегеніміз бұл жер қыртысын құрайтын әртүрлі агрегаттық күйдегі минералдардың жиынтығы. Яғни мінекей мына жерде тұрғандардың барлығы бұл минералдар. Минералдар тек қана қатты күйде ғана емес, ол сұйық күйде болады, газ күйінде болады. Және де үш агрегаттық күйде болады: газ, сұйық және де қатты. Газға газдың өзі да мысалға үйді жылытатын деген сияқты. Ал сұйыққа бұл мысалға мұнай жатады. Ал қатты денелерге гранит, ақтас сияқты заттар айтсақ болады. Минерал дегеніміз бұл жерде осы тау жыныстарын құрайтын бүткіл денелер. Түсінікті, тау жыныстары неден тұрады десе, біз минералдар деп белгілейміз. Ал минералдардың саны қанша десе, 3000-нан асатын түрі бар деп айтамыз. Ең алғаш біздің Қазақстан жерінде көптеген минералдардың түрін ашқан бұл біздің кентанушы геолог ғалым Қаныш Имантайұлы Сәтбаев. Өте біздің география үшін танымал адамдардың бірі, әсіресе Қазақстан географиясында ең алғаш көптеген минералдардың орнын ашқан осы Қаныш Имантайұлы Сәтбаев еді. Енді бізде жалпы механикалық әсеріне байланысты минералдардың қаттылығын анықтайды. Мысалға, екі минералды түйістірген кезде олардың сырғу нәтижесі, яғни бір-біріне әсері, немесе мысалға минералдың сыртын бүйтіп тырнаған кезде ол өзгере ма, қаттылығы жоғала ма, соған қарай бізде жалпы сыртқы күштердің механикалық әсеріне минералдардың төтеп беру дәрежесін қаттылық деп атайды. Яғни минералдың қаншалықты қатты екенін анықтау үшін біз Mohs шкаласын пайдаланамыз. Mohs шкаласы деген неки? 1-ден 10-ға дейін деп тұр ғой. Бұл бізде 10 минералдың түрі, яғни осы тап 10 минералға қарап, басқа минералдар салыстыру арқылы минералдың қаттылық шкаласы анықталынады. Мысалға, қарындаштың ұшы, бұл бізде бірінші деңгейлік, яғни өте әлсіз деңгейдегі шкала. Яғни мына бөлікте әлсіз, мына бөлік яғни қатты. Ең қатты минерал қандай десе, біз алмас деп белгілейміз. Яғни жалпы ең бірінші ботын сұрап, бұл жерде минералдар салыстырмалы қаттылығын анықтау үшін қолданатын шкала қандай десе, Mohs дейміз. Ал Mohs шкаласында ұсынылған минералдардың реттілігі қанша десе, 10 минерал деп белгілейміз. Ары қарай кеттік. Тау жыныстары бізде құрамдағы минералдардың пішініне қарай, яғни атом мен молекуланың орналасуына қарай аморфты и кристалды деп бөлінеді. Аморфты деген көбінесе бұл сұйықтарға сәйкес келеді. Яғни газға, сұйыққа ол жақта молекулалар атомдар жан-жаққа шіріп орналасады ғой. Ал кристалдыда бұл идеальный, яғни өте мінсіз формада болады. Сондықтан бұндай форманы бізде кристалды мінсіз форма деп атайды. Мына жерде бізде 4 минералдың түрі келтірілген. Бұл тақырып бізде 8-ші және де 7-ші кластарда қамтиды. Кристалдар дегеніміз бұл құрамында атомдар мен молекулалар белгілі бір дұрыс геометриялық пішіммен, яғни тәртіппен орналасқан минералдардың тобы. Куб, яғни текше тәрізді минералдар бар бізде. Тетрагональ, мынау бізде тетрагональ. Одан кейін гексагональ және де ромб и моноклинді, мынау бізде моноклинді кристалдардың түрі болып табылады. Яғни бізде жалпы ең көп таралған кристалды минералдың түрлері қандай десе, осы 6 минералды белгілейміз. Кеттік ары қарай. Химиялық құрамның ерекшелігіне қарай жалпы бүткіл минералдардың тобы 9 топқа жіктелінеді. Бұл жерде енді кішкене химияға қосыламыз. Ең бірінші бұл жеке элементтер. Бұған графит, мыс, күкірт, алтын, платина, күміс, алмас, бұның барлығы жеке элементтердің тобында сульфидтер. Яғни бұл сульфид деген химия есім бойынша бұл яғни S-та күкіртке тікелей қатысы бар. Күкіртті қосылыстар галинит, халкоперит и пирит деген жатады. Галогенді қосылды. Галоген деген бұл уже бізде тұз, яғни галит, карналит, флюорит, тотықтар мен гидрототықтар, кварц, халцедон, хромит, карбонаттар, яғни карбонат деген бұл калима, кальций, кальцит, доломит, малахит, азурит жатады. Бұған гипс пен барит бұл сульфаттардың құрамында, фосфаттарға фосфорит пен апатит, вольфраматқа вольфрамит пен шелит және силикаттарға гранат пен берил деген кристалдардың түрлері жатады. Бұл бізде өте көп келмейді. Бұл қосымша ақпарат ретінде берілген материалдың түрі. Кеттік ары қарай. Ең маңызды бұл тау жыныстарының жасын анықтау. Өте маңызды. Яғни бұл мысалға бір бөлігінде орналасқан топырақ қабаты қашан қалыптасты, немесе бұл минералдың түрі қашан қалыптасты. Осы үшін бізде екі тау жыныстарының жасы қолданылады. Анықтау жасы бұл абсолюттік жас, екіншісі салыстырмалы жас.
Ең бірінші давайте салыстырмалы түрде алайық. Салыстырмалы деген ол әрдайым географияда келсе бұл салыстырмалы түрде, яғни примерно көрсетеді, бұл относительно ғана көрсетеді, нақты көрсете алмайды. Салыстырмалы жас қалай анықталынады? Шөгінді тау жыныстарының орналасу ретін, олардағы өсімдіктер және олардың тасқа айналған таңбаларын салыстыру арқылы анықталатын жас. Яғни қай қабат бірінші орналасады бұл жерде? Яғни бұл ескі қабат деген сөз. Ары қарай үстінде орналасқандары жаңа. Түсінікті ма? Яғни просто қай жыныс бірінші орналасқан, соған қарай бұл жас, қайсы астында орналасқан, сол ескі. Солай бізде салыстырмалы түрде анықтайды. Ал абсолюттік жас бұл, яғни точно, абсолютті нақты жасын береді. Себебі бұл бізде уран элементін пайдаланады. Уран деген элементі. Неге уранды пайдаланады? Себебі уран бұл сыртқы күштердің әрекетіне ұшырамай ыдырайтын жыныстардың бірі болып табылады. Яғни ол, мысалға, жел келіп ұшырып алып кетсе, ол ыдырап кетпейді. Ол асықпай, яғни сыртқы күштердің әрекетінсіз ыдырайды. Ыдыраған кезде ол бізде гелий мен қорғасынға ыдырайды. Қорғасынға. Осының ішінде уранның ыдырайтын қорғасын элементінің ыдырау дәрежесіне қарай, яғни қаншалықты қорғасын көп бөлінгеніне қарай, сол жердегі тау жынысының жасы анықталынады. Егер де қорғасын осынша бөлінсе, яғни бұның жасы миллион жас деген сияқты. Яғни примерно осы уран элементінің құрамында қорғасынға қарап, тау жыныстарының абсолютті жасы анықталынады. Соған орай бізде ең ежелгі тау жынысының абсолютті жасы 3,8 миллиард жылға тең болған. Яғни ең алғашқы тау бөлігі, жыныстың бөлігі 3,8 миллиард жыл бұрын пайда болған. Так, тау жыныстары бізде 3 топқа жіктелінеді. Біріншісі бұл магмалық, екіншісі шөгінді и метаморфты. Ұбытта қалай келеді? Тау жыныстары шығу тегіне қарай қалай бөлінеді? Шығу тегіне қарай. Яғни пайда болу жүйесіне қарай. Магмалық тау жыныстарының өзі интрузивті және эффузивті деп бөлінеді. Шөгінді физикалық, химиялық и биологиялық деп бөлінеді. Метаморфты бұл ең соңғысы. Кеттік әр қайсына жеке-жеке тоқталайық. Ең бірінші магмалық тау жыныстары. Осыған дейін біз магма деген естідік те балалар. Магма деген бұл жердің қойнауынан шығатын балқыған күйіндегі дене. Яғни осы тау болса магмалық жыныстардың қатуы нәтижесінде бізде магмалық тау жынысы қалыптасады. Егер де, мысалға жанартауды алайық та, жанартауды. Егер де магма шығып келе жатқан кезде жердің қойнауында қатып қалса, бұл интрузивті магмалық жыныстар болып табылады. Егер де лава күйінде атқылап, кейін барып жердің бетіне түсіп қатып қалса, бұл эффузивті болады. Мынау бізде F, мынау бізде in. Яғни интрузивті деген бұл ішкі деген сөз, ішінде қатып қалады. Эффузивті деген бұл сыртқы деген, сыртына шығып қатып қалады. Так, интрузивті жыныстарға бізде гранит штаты және габро өте көп келеді, әсіресе сәйкесіндер түрінде келеді. Мысалға, интрузив жыныстарды тап детте, гранит габро деп тұрады деген сияқты. Эффузивтіға бізде базальт, пемза, шыны и туф жатады. Қазіргі таңда магмалық жыныстар жер бетінің 60% алып жатыр. Кеттік ары қарай. Кстати, пемза дегенді мынау сендерге таныс болу керек. Көбінесе бұл ваннада тұрады, осы пемза деген жыныс. Кеттік. Шөгінді жыныстар. Шөгінді жыныстар бұл жер қыртысының бетінде әртүрлі сыртқы күштердің әсерінен пайда болатын тау жыныстардың түрі. Яғни мысалға бір жынысты келіп жел ұшырып алып кетеді, ол потом шөгіледі, үгіледі и басқа жыныс пайда болады. Шөгілген жынысқа айналады деген сияқты. Яғни шөгілген жыныстардың барлығын біз шөгінді жыныстар деп атаймыз. Шөгінді жыныстар жер бетінің 75%-ын алып жатыр. Пайда болуына қарай, яғни ол теңізде және де құрлықтың үстіне пайда болуына қарай континенттік и теңіздік шөгінді жыныстар деп бөлінеді. Шөгінді жыныстарға бізде оның өзі үшке бөлінеді: физикалық, химиялық, биологиялық. Физикалық деген, яғни әртүрлі механикалық үгілу нәтижесінде пайда болған жыныстар. Бұған құмдардың, яғни бүткіл құмдар, тастар, осының барлығы физикалық жыныстар. Химиялыққа бізде тұздардың барлығы, яғни натрий хлор, калий хлор, бұның барлығы бізде химиялық жыныстар. Ал биологиялықты бізде басқаша органикалық деп атайды. Органика дегенне бұл бізде тірі организм, немесе өсімдіктерді. Яғни өсімдіктердің, тірі организмдердің өліп, одан кейін олардың шіріп, шөгілу нәтижесінде жердің бетінде қойнауында жиналған бүткіл жыныстарды бізде шөгінді биологиялық жыныстар деп атайды. Яғни бұлардың арғы тегі өсімдік пен тірі организмдер. Мысалға, бұл шымтезек, тас көмір, мұнай, табиғи газ, бор деген сияқты. Өсімдіктер шөгіліп тас көмірді құрайды. Өсімдіктер шіріген кезде бөлінетін SO2 газы потом газға айналады деген сияқты. Яғни бізде бұлардың барлығы органикалық тау жыныстары деп аталынады. Ең соңғысы метаморфты. Метаморфты бұл магмалық пен шөгінді тау жыныстарының жоғарғы температура әсерінен өзгеруі. Яғни бұл
магма мен шөгіндіден пайда болатын тау жынысы. Метаморфты деген сөздің өзінде метаморфоза деген өзгеру деген мағынаны білдіреді. Әсіресе бұл қазіргі таңда психологияда қолданылады. Егер де сен прям апгрейд жасаған кезде өзгергің келсе, мысалға метаморфоза курсына кел деген сияқты, сен сол жерде өзгересің деген сияқты. Яғни бұл жер метаморфоз деген өзгеру деген мағынаны білдіреді. Өте маңызды, бұл жақта 3 тау жынысы бар, 3 минерал бар. Біріншісі әктас, екіншісі құмтас и гранит. Бұның барлығы яғни шөгінді мен магмалық тау жыныстары. Әктас бізде өзгеру кезінде мәрмәрға айналады. Құмтас кварцитке, гранит гнейс. Яғни мына жақтағылардың барлығы метаморфты тау жыныстары. Мінекей, мынау бізде мынандай кесте бар, бағанағылардың барлығын қорытындылайды. Магмалыққа гранит пен габро жатады, пемза туф, қиыршық тас құм, мінекей глобер тұзы, гранит гнейске айналады, құмтас кварцитке деген сияқты. Енді жер беттерінің сипатына қарай магмалық жыныстар бізде баталитті, яғни локалитті деп бөлінеді. Баталит деген ауданы өте үлкен аумақтарды қамтитын магмалық жыныстар. Ал локалит деген сөз бұл аумағы кішкентай аумақтарды қамтиды деген сөз. Метаморфтыға қарайшы, метаморфты тау жыныстар біздің Қазақстанда Сарыарқа маңында кездеседі. Оңтүстік Америкада Бразилия мен Гвиана тау түрттерінде таралған. Яғни бұл бізде бар көп жауапты сұрақ ретінде немесе сәйкесіне түрінде берілуі мүмкін. Жақсы, кетті. Келесі бұл бізде өте маңыздысы геологиялық жыл санау немесе геохронологиялық кесте. Ұбытты өте көп келіп жатыр қазірде. Мысалға, өсімдіктердің пайда болған әрісі қайсы, құстар қай эрада шыға бастады деген сияқты. Жалпы бізде геологиялық жыл санау дегеніміз жердің даму тарихына қатысты. Ең алғаш жердің пайда болған жасын, яғни мысалы қандай теория? Деген бізде жердің жарылысы да, яғни жарылыс нәтижесінде пайда болған алғашқы кезін біз оның ғаламшарлық жасы деп атаймыз. Кейіннен осы жарылған бөлікте жер құрылымдары пайда бола бастаған кезде, яғни оның жер қыртыстары қалыптаса бастаған кезін біз геологиялық жасы деп атаймыз. Ол 3-5 миллиард жылға тең. Түсінікті ме балалар? Яғни біз ең алғаш жарылыс күйінде пайда болған жасы, ал кейіннен оның бетінде топырақ қабаты пайда бола бастаса, бұл жақта геологиялық жасы пайда болады. Геология деген сөз бұл тікелей жер қыртысымен байланысты. Жердің ең үлкен бүткіл уақытын біз эон деп атаймыз. Эон бөлінеді эраларға, эра бөлінеді дәуірлерге. Түсінікті ме? Эон деген барлық кезең. Эра деген сол эонның құрамындағы эралар. Мінекей, мынандай эра бар. Біз мына кестені төменнен жоғары қарай оқимыз. Бірінші эра бұл архей, ең ежелгі эра. Одан кейін протерозой, үшінші палеозой, төртінші мезозой и кайнозой. Тағы болса кайнозойдың антропоген дәуірінде біз қалыптасқанбыз. Мінекей, мыналардың барлығы бізде эралар, олар бізде эондардан тұрады. Протерозой мен архей бұл бізде криптозой эонына кіреді, ал мына үшеуі фанерозой эонының қатарында. Ең бірінші банағы астындағы архей. Архей деген өте ежелгі тіршілік деген мағынаны білдіреді. Протерозой өте ертедегі қарапайым тіршілік, сәйкесіне түрінде беріледі. Палеозой ежелгі тіршілік, мезозой бұл мезо деген орта деген сөз, кайнозой деген жаңа, яғни мезозой орта кезең, кайнозой жаңа кезеңнің тіршілігі. Бұл жерде бұл кесте ашып көрсетпейді. Сондықтан да басқа кесте тағы да беремін қосымша. Бұл жерде бізге не маңызды? Тау қатпарлықтары анық көрінеді. Бұл жерде және де қандай таулар қай кезде пайда болғаны осы кестеден жаттаймыз. Осы кесте бойынша қандай тау қай арада жүрді, соны қараймыз. Ең бірінші архей эрасы. Бұл мына жердегі жылы бұл қанша уақытқа созылғандығын көрсеткіші. 1 миллиард жылға созылған. Протерозой 2 миллиард жылға. Палеозой 340 миллион жыл. Мезозой 163. Кайнозой қазірдің өзінде жүріп жатыр. 67 миллион жыл бұрын басталған. Бұл эра. Ең ұзақ эра қайсы десе, біз протерозой деп белгілейміз. Ең ұзақ эра. Одан кейін әрбір эраны қарасақ, олар дәуірлерге бөлінеді. Мысалға, бізде ұбытта келді көп жауап сұрақта. Бор, Юра, Триас бұл қай эраның дәуірлері? Бұл бізде мезозой эрасының дәуірлері. Одан кейін мына бөлікте тау қатпарлықтары, яғни қандай тау жасалу құбылысы жүрді, соны бізде тау қатпарлықтары деп атайды. Жалпы мысалға протерозой мен Кембрийде бізде Байкал қатпарлығы жүрген. Бұл ең ежелгі қатпарлық. Ең ежелгі. Каледон бұл бізде Девон, Силур, Ордовикті қамтиды, Герцен, Пермин, тас көмірде. Ұбытта келген сұрағы палеозой эрасына кіретін дәуірлер қайсы десе, Каледон мен Герцен деп белгілейміз. Мезозойда мезозой қатпарлығы жүрді, ал кайнозойда Альпі қатпарлығы жүрген. Неке балар, бұл банағы кестенің басы кайнозой эрасы. Кайнозой бұл бана айттықта, ең соңынан бастайық.
Бізде керісінше болу керек. Бұл архейден бастауымыз керек. Архей ең алғашқы эра. Ежелгі қатпарлықтардың жері қатты вулканизм болған жер эра болып табылады, және де алғашқы қарапайым бір жасушалы бактериялар қалыптасты. Яғни именно архей мен протерозойда бір жасушалы балдырлар пайда болған. Балдырлар. Кейін бізде уже бұл палеозой эрасы. Палеозой кембрийден басталады, мінекей палеозойдікі. Байкал қатпарының аймағында таулардың көтерілу. Яғни бұл қатпарлықта уже палеозойдың кембрий эрасы алғашқы дәуірі бұл Байкал қатпарлығына кіреді. Түсінікті ма? Яғни протерозой мен кембрий дәуірі Байкал қатпарлығын қамтиды. Так, алғашқы омыртқашы жануарлар пайда болды құрлықта. Яғни құрлыққа мұхитта тартылып құрлық пайда болады. Құрлыққа бізде әртүрлі омыртқашы жануарлар шыға бастайды. Кейіннен алғашқы құрлық өсімдіктердің пайда болуы. Яғни өсімдіктер алғашқы қай эрада пайда болды десе, палеозой деп белгілейміз. Өсімдік пайда болды. Жазуым бір түсінікті, өсімдік пайда болды деген сөз. Так, кейіннен алғашқы қосмекенділер шықты. Бауыр мен жорғалаушылар тоже ошақта түсінікке. Бауыр мен жорғалаушылар пайда болды. Все, яғни ең маңызды ақпарат бұл жерде өсімдіктердің пайда болғаны, және де бауыр мен жорғалаушылардың осы палеозой эрасында шыға бастағанды. Келесі мезозой эрасы. Бұтта келетін сұрағы құстар мен сүтқоректілердің пайда болған эрасы. Құстар мен сүтқоректілер. Осы мезозой эрасында пайда болды. Қаңтар роботысында мінекей осы сұрақ келді. Құстар қай эрада қалыптасты десе, мезозой эрасы деп белгілейміз. Так, одан кейін все, кеттік ары қарай. Палеоген, уже мына палеоген бұл кайнозойдың эрасы, палеоген, неоген, антропоген. Ең соңғы дәуірі оның антропоген, немесе бұның төрттік дәуірі деп атайды. Не үшін? Себебі бұл эрада біз пайда болдық. Яғни адам пайда болған эрасы қайсы десе, кайнозой дейміз, кайнозойдың қай дәуірі десе, антропоген дәуірі деп атаймыз. Яғни тап сол адам пайда болуына байланысты антропоген деп аталынады. Түсінікті ғой, да? Так, кеттік ары қарай. Бұл кестені жаттау міндетті балалар. Өте міндетті. Әсіресе мына екі кестені араластырып жазамыз. Мысалы, тау қатпарлықтарынан кейін қандай металдардың пайдалы қазбалардың пайда болғандығы, кейіннен мына жерге таулардың түрлері, қандай таулар қалыптасуын жазамыз. Түсінікті ғой, да? Так, кеттік ары қарай. Енді байқасақ, мына жерде Кембрий, Ордовик, Силур, Девон, Таскөмір, Пермь, яғни әртүрлі дәуірлердің аттары. Бұлар қайда, неге байланысты шыққан? Антропоген түсінікті, антропоген деген адамның пайда болуына байланысты шыққан дәуір. Уже мен демалу керек. Так, таскөмір мен бор болар. Таскөмір деген бұл банағы палеозойдың дәуірі, бор деген бор, юротрес, мезозойдың дәуірі. Бұлардың атаулары сол кездегі пайда болған тау жыныстарына қатысты шыққан. Алғашқы табылған орнына байланысты Кембрий, Девон, Пермь деп аталынған. Ал Ұлыбритания жеріндегі ежелгі тайпа атауларына қатысты қойған дәуірлер қайсы десе, палеозойдың Ордовик пен Силур дәуірлері деп белгілейміз. Кеттік. Келесі бұл бізде жер бедері. Ең соңғы бөліміміз бұл жер бедеріне қатысты. Ең бірінші біз қарастырамыз мұхиттың астындағы жер бедерін. Помните, осыған дейін біз жер қыртысын бөлдік. Жер қыртысы екіге бөлінеді деп айттық. Мұхиттық және де материктік. Материктікте ең қалың тауларда 70-80 км, одан кейін 30-40 км жазықтарда, ал ең жұқа жер қыртысы бұл мұхиттың табанында дедік. Бар жоғы 5-10 км қамтиды деп айттық. Енді давайте осы мұхиттың астындағы жер бедерін қарастырайық, қандай объектілер бар екен. Ең бірінші мына жерде сен тұрсын. Мына жерде құрлық бар да. Құрлықтың былай жерге түсіп, потом былай төмендеп, жана төмендеп бастаған жерін біз материктік қайран деп атаймыз. Яғни 0 мен 200 метр тереңдікке дейінгі аралықты бізде материктік қайран деп атайды. 0 деген балар мұхиттың ең үстіңгі беті. Так, материктік беткей деген не? Материктік беткей, материктік қайранның ары қарай кеткен бөлігі, яғни тегістелген бөлігі, құлап бара жатқан. Бұл бізде материктік беткей деп аталады. Бұл 200 метрден мына бөліктегі 2800 метрге дейін барады. Шұңғыма деген бұл мінекей, яғни ең терең бөлігі. Көлдің, теңіздің ең терең жері. Көбінесе шұңғыма қалай пайда болады? Тақталардың түйіскен шекарасында. Мысалға бізде Перуана науасы бар да, Перуана шұңғымасы. Бұл оңтүстік Америка мен Тынық мұхит тақтасының түйісу нәтижесінде, Тынық мұхит өте жұқа ғой, тұратта материктің астына кіріп кетсе, өте терең шұңғыма қалыптасады. Қазаншұңқыр деген бұл мұхит түбінің ең үлкен бөлігі, яғни өте үлкен шұңқырды бізде Қазаншұңқыр деп атайды. Так, жақсы. Балар, біз енді жер бедерінде әртүрлі нысандарды көреміз. Бір жерде тау бар.
бір жерде жазық бар деген сияқты. Бұлар бізде қалай қалыптасады? Именно осындай тау, жазық сияқты жер бедерін қалыптастыратын күштерді бізде ішкі күштер деп атайды. Олар ауадан түспейді ғой, келіп жердің бетіне құлай салмайды, олар не істейді? Жердің ішіндегі әртүрлі қыстың нәтижесінде олар мысалы жердің бір бөлігі көтеріледі, бір бөлігі түйіскеннен көтеріледі да, бір бөлігі түседі. Осы құбылыстарды бізде ішкі, яғни эндогендік әсерден қалыптасқан жер бедері деп атайды. Яғни жер бедерін қалыптастыратын екі күш бар. Бұл эндогендік, яғни ішкі, екіншісі сыртқы экзогендік. Бірінші бізде қалыптасады эндогендік күштер. Яғни, мысалы, жердің әртүрлі қозғалыстар нәтижесінде жердің бетінде таулар көтеріледі, кейін оған әсер етеді сыртқы күштер, яғни экзогендік. Сыртқыға, мысалға, желдің келіп таудың бір бөлігін ұшырып алып кетуі, яғни оны үгілтуі деген сияқты. Яғни бұның барлығы сыртқы күштерге жатады. Так, ішкі күштерге не жатады екен? Яғни бұл бізде эндогендік күштер. Ішкі эндогендік күштерге, яғни іштен әсер ететін күштерге, күштерден көтерілген жер бөліктерін бізде антиклиналь, синклиналь және де моноклиналь деп бөледі. Яғни жерден қысым келді, немесе тақталар түйісті, нәтижесінде түйіскен бөлігінде көтерілген бөлігін антиклиналь деп атаймыз, яғни ең көтерілген бөлігін түскен бөлігін синклиналь деп атаймыз, ал мынандай бөлігін, тегіс бөлігін моноклиналь деп атаймыз. Бұл көбінесе бізде тауларға сәйкес келеді. Мынау бізде Жетісу Алатауының жер бедері. Жетісу Алатау. Мынау таудың өзі болса, байынан көтерілген түскен бөлігі. Мына бөлігі оның жазығы, яғни тау алды жазықтары. Тау алды жазықтары. Бұлар түсінікті ғой да? Бұндай күштер бізде антиклиналь, синклиналь, моноклиналь, бұның барлығы эндогендік күштердің әсер ету нәтижесінде жер бетінің өзгеріске ұшырауынан пайда болады. Так, келесі жер бетін қалыптастыратын экзогендік күштер. Экзогендік немесе сыртқы күштер деп аталынады. Бұған бізде күн сәулесі, климаттық өзгерістер, ағын сулар, адам әрекеті жатады. Яғни бүткіл сырттан келетін әрекеттің барлығын біз экзогендік күштер деп атаймыз. Ең басты сыртқы күштердің әрекеті бұл үгілу. Үгілу дегеніміз не? Яғни, мысалы, тау болса, тау әртүрлі, мысалы, сыртқы күштердің әсерінен жел ұшырып алып кетеді, су алып кетеді. Яғни, ол уақыт өте келе ол не істейді? Мүжіліп бастайды, яғни үгіліп бастайды. Сөйтіп бұл аласарады. Кейіннен мысалы жазыққа айналып кетуі мүмкін деген сияқты. Бұны бізде үгілу деп атайды. Үгілудің үш түрі бар. Біріншісі бұл физикалық үгілу, екіншісі химиялық үгілу, үшіншісі органикалық үгілу. Физикалық үгілуге бізде тау жыныстарының ауа температурасы әсерінен өзгеруін айтамыз. Яғни температура келіп, күн ыстық болған кезде, күн сәулесінің өте көп түсу нәтижесінде таулар тоже ескіріп бастайды. Яғни бұл бізде физикалық үгілудің түріне жатады. Химиялық үгілу су мен ауаның тау жыныстарымен әрекеттесу, яғни судың мысалға тауда келіп шая беруі, келіп жағаға кетеді, нәтижесінде таудың мына бөлігі желінеді деген сияқты. Органикалық үгілу тау жыныстарымен әртүрлі ағзалардың әрекеттесу нәтижесінде қалыптасқан жер бедерін, яғни үгілген жер бедерін бізде органикалық үгілу деп атайды. Так, кеттік ары қарай. Мысалға, физикалық үгілуге айттық та бана, химиялық үгілуге айттық су деп, су мен ауа дедік. Бедленд, бұл химиялық үгілудің ең басты мысалы. Ағын судың, мысалға, су келеді, шаяды, келеді, шаяды, келеді, шаяды. Нәтижесінде тауларда мынандай бөліктер, яғни не дейді бұны? Лабиринттер, лабиринттер қалыптасады. Бұндай лабиринттері бізде бар бедленд деп атайды. Бұның басты мысалы ұлы жазық. Ұлы жазық бізде Солтүстік Америкада орналасқан. ақш деп қояйық. ақш-тағы ұлы жазық, Орталық Азия, Кіші Азия түбегінде, Үндістан түбектен таулы жазықтарында байқалады, және де біздің Қазақстанда Шарын каньоны осы нәтижесінде пайда болған. Жел әрекетінен қалыптасатын жер бедерін бізде эолдық жер бедер деп атайды. Мысалға, эолдықтың басы мысалы барқан мен шағыл. Яғни құм деген өте жеңіл объекті да. Оны жел бұлай жүралады. Яғни нәтижесінде бізде жер бедерінің бір бөлігінде мынандай үлкен тау пайда болады, құмнан түсірілген. Бұны бізде барқан деп атайды. Яғни барқан ең басты эолдық экзогендік күштің мысалы болып табылады. Так, келесі жер бедері бұл бізде альпілік жер бедері. Альпілік жер бедері мұздықпен өңделген жер бедері. Яғни қалай? Мұздықтар бізде таудан болады көбінесе. Яғни сол таудың бетіндегі мұздықтардың тауды өңдеу нәтижесінде, мысалы, мына бетін үшкірету мүмкін, немесе құлап мына бөлігін былай өңдеу мүмкін. Яғни бұндай қалыптасқан жер бедерін бізде альпілік жер бедері деп атаймыз. Сонымен қатар, мұздықтар құлаған кезде өзін бірге әртүрлі жыныстарды таудың жоғарынан алып келеді. Бұндай жыныстарды бізде морена деп атайды. Мінекей көбінесе жердің бетіндегі осындай жыныстар жатқан морена деп атаймыз. Так, келесі құбылыс бұл бізде карст.
Карст дегеніміз бұл тау жыныстарының суда еруі. Мысалға тас ғасырдың кезінде үңгірлер болды. Үңгірлер қалай пайда болды? Үңгірлер тау бұзы карст құбылысынан пайда болды. Яғни жердің астындағы әртүрлі жыныстар, әсіресе әктас дегендер, олар суда еруге бейім болып келеді. Нәтижесінде мына бөлікте ері беріп, мынандай тесіктер пайда болады. Сол тесіктерді бізде карст құбылысы деп атайды. Ең басты карстың жарқын мысалы бұл үңгірлер. Мінеки, мынау әлемдегі ең үлкен, яғни ең ұзын үңгір Флинт Мамонт үңгірі. Флинт Мамонт үңгірінің жалпы ұзындығы 587 километрді құрайды. Бірақ та бұл, яғни бұнымен тоқтамайды. Қазірдің өзінде оның ұзындығы 600-ден жоғары, яғни әлі де оның басқа бөліктері ашылып жатыр. Бұл өте үлкен қашықтық. Ал әлемдегі ең терең үңгір бұл бізде Крубере Вороне үңгірі. Тереңдігі 2256 километрді қамтиды. Бұл Кавказ жақта орналасқан. Ал Флинт Мамонт бұл Америкада орналасқан. Америка. Так, карст нәтижесінде бізде тек қана үңгірлер ғана емес, сонымен әртүрлі жер бедері қалыптасқан. Мысалға Балқан, Кіші Азия, оңтүстік шығыс Қытай жерлерінде, Венесуэла, Апалач тау жүйесінде тоже карст құбылыс нәтижелері бар. Қазақстанда бұл қай жерде кездеседі? Біріншіден Қаратауда, яғни Тянь-Шань жақта оңтүстік бөлікте, Маңғыстау мен Үстірт жазығында кездеседі. Так, кеттік ары қарай. Келесі бұл бізде жер бедерінің ең басты құрылым бұл таулар. Тау дегеніміз не? Жер бетінен оқшау көтерілген бөлігін біз тау деп атаймыз. Таудың құрылымынан, яғни таудың элементтері қандай десе, біз оның етегі, беткейі, шыны деп белгілейміз. Мынау бізде тау болса, таудың мына бөлігі оның етегі, мына бөлігі оның беткейі, ал мынау оның шыны болады. Яғни таудың үш элементі бар: шыны, беткейі и етегі. Таудың оқшауланған төбесін біз оның шыны деп атаймыз. Жалғаса тізіліп жатқан тауларды мінекей былайынан. Бұларды бізде тау жоталар деп атаймыз. Олардың түйіскен бөлігін біз тау торабы деп атаймыз. Ал шоғырланып бүткіл таулардың орналасқан орнын біз таулы өлке дейміз. Түсінікті ғой да? Яғни таудың жоталары десе, яғни оның артында тұрған әртүрлі жоталар. Таулар бізде жас ерекшелігіне қарай, яғни пайда болуына қарай ескі таулар және де жас таулар деп бөлінеді. Ескі таулар көбінесе палеозой эрасынан қалыптасқан таулар, ал жас деген бұл кайнозой эрасынан қалыптасқан. Ескі тауларға Орал, Сарыарқа және де Апалач жатады. Яғни өте көп келетін осы Орал, Сарыарқа, Апалач. Оралдан бізде мысалға Мұғалжар бар. Қазақстанға кіретін бөлігін Мұғалжар деп атайды. Жас таулардан Кавказ, Памир, Гималай, Кордильера таулары, Альпі таулары тоже жас тауларға жатады. Таулардың пайда болуына қарай, жас ерекшелігіне қарай ғой. Пайда болуына қарай бізде қатпарлы и қатпарлы, жақпарлы деп бөлінеді. Бұл қалай? Егер де тақталардың түйісу нәтижесінде көтерілсе, сразу, яғни бір рет көтерілген тау жүйесін біз қатпарлы тау деп атаймыз. Бір рет көтерілу деп қояйық. Ал қатпарлы, жақпарлы деген сөз қайта көтерілуге ұшыраған таулар. Қайта көтерілген. Так, яғни қатпарлы тау кейіннен қайта көтеріліп, қатпарлы, жақпарлы тауға айналады. Мысалға Алтай мен Тянь-Шань бұның барлық палеозой эрасынан қалыптасқан таулар. Бірақ кейіннен Кайнозойда Альпі, Гималай таурасалық құбылысы жүрген кезде олар осыған ілініп қалады да, яғни осы белдеуге кіріп қалады да, бірге қайтадан көтеріліп кетеді. Яғни кейіннен олар қатпарлы, жақпарлы тауға айналады. Ең соңғы бұл бізде таулар мен жастардың түрлері. Таулар биіктігіне қарай аласа, орташа және де биік деп бөлінеді. Аласа таулар 400 бен 1000 арасында, орташа 1000-нан 2000-ға дейін. Ал 2000-нан жоғары бұның барлығын биік таулардың қатарында. Біздің Қазақстанда биік таулар оңтүстік шығыс пен шығыс Қазақстанды қамтиды. Аласа тауларымыз бұл орталық Қазақстандағы Сарыарқа. Орталықта орналасқан. Қырым мен Карпат бұл бізде Еуразияда, яғни Карпат деген не жақта екеуі біреу, яғни Еуропада орналасқан. Так, жазықтардың үш түрі бар. Тоже биіктігіне қарай ойпат, қырат және де таулы үстірт. Ойпат дегеніміз, мысалы, бағана теңіз деңгейін айтты қой. Теңіз деңгейінен 200 метрге дейін ғана көтерілген. Яғни 0 метр болса, 200 метрге дейін көтерілген өте кішкентай құрылымды жер бөліктерін біз ойпат деп атаймыз. Және де олар көбінесе бізде қою жасыл түспен беріледі картта. Біздің Қазақстанның қою жасыл бөлігі Каспийдің солтүстігіне сәйкес келеді. Яғни Каспиймен ойпат орналасқан. Қырат деген бұл 200 пен 500-дің арасында, ал таулы үстірт деген 500-ден жоғары. Қырат көбінесе сары түспен беріледі, сарғыш, немесе ашық қоңырмен, ал таулы үстірт қою сарымен
қояусары және де қоңырмен белгіленеді. Яғни объекті қаншалықты қоңыр болған сайын, прям қатты қоңыр болса, бұл жерде өте биік объекті орналасқан деген сөз. Әсіресе әлемдегі ең биік таулар Гималай деген сияқты. Одан кейін Тянь-Шань жүйесі, ол жақта қарасаңдар, прям қоп-қою қоңыр болады. Себебі бұл жақта өте биік таулар орналасқан деген сөз. Так, жақсы балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Өте ұзақ тақырыптардың бірі болды. Сіздерге ойбай мәжер балалар көрінбей тұр ма сендерге? Так, жақсы балалар, келесі сабақта кездескенше, егер түсінбеген сұрақтарыңыз болса, бұйырса практикалық сабақта қойсаңыздар болады. Сау болыңыздар балалар.